Игузге игілік балы телеқараушылар, эфирде қарашай шіркеш телерадиокомпаниядың нұғай бөлігі студияда Фариде Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Озған кемада Архиз поселогында маданиятлар ара сөйлесу деген яс яуқа форумы озды. Икон халық ауылының кітапханасында Қызылтоғай ауылдың тарихіне ембі күнгісіне бағысланған кітап шығарғанлар. Әділ халық ауылының яшаушысы Раиса Бойка Керейтова дүнияды ярасақлайды, шешекелер, ем тереклер өстіреді. Қарашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Тимрезов СКФ-до өткен иында қатнасты. Кенесуді СКФ-одың башысы Юрий Чайка ергісті. Иында сөз СКФ-одың яшаушыларын құлықпан әжетсізлеу ақында барлырылды. Сөлігі заманда етлетен ісілердің ярдамы ман құлықсылардың саны төменлігін. Елдің басынан алып бізім юртымызда іс орынларын 5000-нан артық адем тапқанлар. Дайында кішке ем орта епшілікке ярдам ету ісі де бардырылады. Озған кемада Архиз поселогында маданиятлар ара сөйлесу деген яс яуқа форумы озды. Оның құлығында Қарашай Шеркеш, Қабарты Балқар, ем Адыге республикаларынан яс адемлер қатнастылар. Толысынша Алимат Матакаевадың сюжетінде. Ясеуқадың регионлар ара ілмі тергеу амаламасының ашылуына деп, үш юрттан Адыгея, Қабарды Балқар, ем Қарашай Шеркеш Республикасынан яс адемлер келген еділер. Оларды республикамыздың мүлдетлер ісілері көлемлік білдіру амалары ем баспа министрі Альберт Кумуков елі саламлады. Ол сосындай қасулардың пайдалыға ақында белгілей келіп, ясеуқаға проектлердің етімісілі яқылауын сағынды. Бүгінгі күнде мында бізім үкіметімізде үш мемлекеттен жиылған адемлер Қарашай Шеркеш Республикасынан, Кабардин-Балқар Республикасынан, ем Республика Адыгеядан келген 100 адем, 100 ясеуқа халқаға қатынасуын ақында сөйлемеге бір-бірін ішінде қайып қатынаспа керен таныспаға әдетлерін тілдерін білгендей бір-бірін сөйлегендей онда түсін солардың өрнеклері бірге қатынасуына келейік елларда да абыт етіп халқымызға қыларымызға елімізге ярдам болғандай. Форумның қалыбында маданиятлар ара айқасу, ембіргелес ісілесуді өрлендіру деген жиынды озды. Оның құлығында Қарашай Шеркеш Республикасының маданият министрі Зураб Агирбов, Қабарды Балқар Республикасының мүлдетлер ісілері министрі Анзор Курашынов, юртымыздың ясеуқа ісілері министрінің орынбасары Расул Найманов, дін құлықшылары Мухаммад Хаджи Еркенов, ем Евгений Субтельный ортақшылық еттілер. 4 күннің бойында проектлердің көрінісілері, төгерек столлар, ем мастер-класслар оздылар. Сондай болып, яс адемлерді проектлерді әзірлеуге, ем яқылауға үйреттілер. Форум таныстырмаға жиылысқан адемлерді. На форумда бар адыклер, шеркешлер деген, Салой Кавказдан да, КБР-ден, сіз білес, КБР-ден, Адыгеядан, ем күчерден жиылған адемлер. Сон ішінде менде шалысым келеді оның артыларынан, менде көрсетім келеді, мен оғайын деп, менің культурамды көрсетім келеді оларға. Сон көрсетіп, көп адемлерге көрсетім келеді. Мен мына ди бармыз, біз натақлы адем боламыз. Салай Наргиздің айтқан сөздеріне қосыламын. Менде ноғайлардың әрбір әдетлерін көрсетпей екенмін. Салай әдетлерімізді басқа нациялардың да әдетлерін біліп, ордың культураларын үйреніп, прошыларын біліп, бір-бірімізді уважать етіп яшандай сақланамын. Сосы икон регионлар ара форумы әдеттегі амалама болады. Қарашай Шеркеш Республиканың мүлдетлер ісілері көлемлік білдіру амалары ем баспа министерствасы оны 2017 жылдан алып Россия Федерациясының үкіметлік мүлдет политикасын таралту деген программадың қалыбында озғарады. Бұйылғы ел амалама үш республиканың Қарашай Шеркеш, Қабарды Балқар, ем Адыгеядың мерекелеріне аталып озғарылған. Алимат Матакаев, Ахмат Халкечев, Ислам Урумов. Соңғы хабарлар. Адыхабыл районының Садуғы ауылының орта мектебінде «Земский учитель 2022» деп аталған республикалық семинар озды. Хабарлайды Рабиат Кокова.
Яңыртылған мектептің босағасында қонақларды қошылап алып, амалама озаяқ икон бөлмеге озғарадылар. Бұн мұнда білімлендіру әм үлмі министерствадың етекшілері, муниципал білімлендіру бөліктің басшылары, әмземский учитель 2022 деген конкурстың ең ұшылары елғанлар. Илдан елға оқытушылар бір-бірімен айқасып, сұлыппан бөлісіп, ұсталықларын өстіреділер, яңы талаплар үзілестіреділер. Өз кеспінде алалықты көрсету республикадың педагогикалық тармағын өстіруге икон үлес деділер елғанлар. Уже стала добрая традиция, что в начале нового учебного года, после периода адаптации, мы встречаемся с победителями конкурса «Земский учитель». И сегодняшняя наша встреча не стала исключением. 22 победителя в 2022 году стали участниками нашей программы «Земский учитель». Сегодня мы с вами встретимся для того, чтобы, во-первых, познакомиться воочию, потому что комиссия отборочная, которая работала республиканская, по большому счету работала с вашими документами, но не с вами. Во-вторых, мы сегодня увидим лучшие педагогические практики и дадим оценку. Қонақларға мектептегі білімлендіру бойынша яңы технологияларды көрсеттілер. Оқытушылар семинардың қатнасушыларына ашық дәріс жүргізділер. Яңы методикалық есіктерді қолдандылар. Дәрістің барысында кеңесу оқуда түзілінген түрлі әндерді айыруға икон маневерілді. Елдің ақырында республиканың білімлендіру әм үлімі министерствасы яны бүгінгінде иіліп, земский оқытушылардың педагогикалық әрекетіне баға бермеге Расаяқлар. Альбина Курачинова, Рабят Кокова, Олег Малхожев, Сон Хаварлар. Түнөнлерді икон халық ауының кітапханасы Қызылтоғай ауылы ақында язылған кітаппен толастырылды. Яңы шыққан кітаптың бетлерін Алимат Матакаева ақтарды. Икон халықтың кітапханасы ауылдың орталығында орнасқан. Мекан кішке болған үшін мұнда біргесек икон құлықлар бардырладылар. Марфуа Джамакулова ол кітапханады етекшілейді, балаларды ардайым хош көрбалады. Бүгере сылтау дару, мұнда яңы үзлеу білдіру құлық баспадан шыққан. Үндірікті икон халық ауылының муниципал түзілісіне кіретаған Қызылтоғай ауылының тарихы, адемлері белгілі ерлеріне аталып кітап ярасықлайды. Республикадың 100 жылығына бағысланып біздеге менде иконға қақылынан книга шыққан еді. Сонан соң Тоғайымызда келеді біздің ауылға, Тоғайдың ақына еткіміз келді. Со Тоғайдың ақынан Динара Якубына ет маруфа деді. Маға бек ярдамласты Карасова Рабиат Алиевна. Оның өзінде өзі қолында материалар бар еді. Қауғадың ақынан, тылавекердің ақынан, салқозының құлықшыларын ақынан, учителердің ветеранарын ақынан. Менде ауылда Тоғайдан көшіп келген бізде ауылда яшитан аған адамдарды жиып, со материалды сонаға қосып, книга шығардық. Со книгады екі экземпляр етіп, Динара Якубына разылығын беріп, соларға бір экземпляр, маға бір экземпляр еттік. Ауыл кішкей, но ауылдың ішінде көп қарадымды өзім, көп айтырылған адамдар бар. Ауылды танымайтаным Тоғайды. Оқығандасың, көргендесің, таныдым, ент-ент бар орда, яса демердің ішінде де бар. Адуленіп әзірленген кітаптың кеві икон, көрнекле, 25 беттің ішінде түрлі тармақларда етіміз тапқан Қызылтоғай ауылының яшаушылары ақында білдіруілер орнасқанлар. Мұнда яшарлық юрттың тарихы ақында білдіруілер, естелігі, ярасықлы ерлер ақында язылған затлар ерлестірілгендер. Ең икон бағалы кол, сыйла демлер ақында язулар болады. Ерабет қашау болсын көтірі. Соман көтері бір ару кенгесіп, барсан барғанда салуы материалды әзірлеп қолымға сатты черновиклерді. И ондасын өзімнің қызым, Байрамукова Эльза Юрьевна, со картерді орнастырып салмаған етпеге денде етіп, Рабиат айтқандай, қажы ел сайын девяте майға ивереді көтересінде ватсаппан, иверіңіз материалларыңызды, иверіңіз үйдегі қартадың беріңіз қауғада оған артып. Сол жиғанларды салуайында әзірлеген соны сағамыз. Өзекхандай книга шықса, енді қатарларға аяқарда бар, но менде шүшім жоқ дейді. Тоғай ауында бізім савхоздан бірінші болып молочно-животноводческий комплекс алынған. Сонда Тоғайдың адамдары көп түресте құлықтарға сүйініп, құлық бар екені белгілі болып, құлық еткендер сон скотник болып, даяркалар болып, зав фермалар көп адамдары еткен сонда. Қызылтоғай ауылында Межева Кылычхан Меджидовна. Сауда яшауын қара құлыққа жіберілген.
ол өзі 13 жасынан бастап құлық өткен, и со мал фермасына құлық өткен. Со өзлерімен бірге со құлық өткен үшін онаға берілген орден Славы КПСС, орден Ленина, медаль за освоение цивильных земель, за отличие в труде, победитель соцсоревнования 75-76 годов, ударник коммунистического труда. Съезд делегат 23-го съезда КПСС Москва-да. А өзіміздің ауылда, районда, денді, республика денді, онда да делегация зауап избирация тілген. Сөзсізде сосынды құлықлар әрбір қызықсынғанға Ноғай халқының белгілі әдемлері мен юртларыман юық таныспаға амал береділер. Кітап оқушыларға үзлеу тергеу құлық үргістуде, юртымыздың тарихымызван танысуда икон демеу болақ. Сосы кітап республикамыздың 100 жылдығының қалыбында баспаланған. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы. Во всех магазинах «Еврообувь» клиентские дни. Скидки 50% на все. Только 7 дней. Успейте купить с выгодой в магазине «Еврообувь». Дорогой, это багажник, а я сумочки еще посмотрю. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Вооруженные силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту – это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники – это профессионалы, мужественные, с честью, выполняющие свой долг. Служба по контракту – твой выбор. Осенних каникул. С 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». В редакцию на абазинском языке государственной телерадиокомпании «Карачаево-Черкесия» требуется на постоянную работу журналист со знанием абазинского языка. Требования. Грамотная речь, как устная, так и письменная. Творческий подход к работе. Коммуникабельность. Обращаться по номеру 8-928-390-38-89. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкеске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. В эфире «Радио России. Карачаево-Черкесия». «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов.
Ногай районының Еркин Юрт ауында футбол бойынша айтулы Ногай тренер. Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы тренері, йоғары дережелі төреші Ануар Алабердовқа мемориал тақта аштылар. Оның карлеуімен республикада футбол кең яйылып басылаған. Алабердовтың етекшілері командалары Қарашай Шеркеш Республикадың ем Қазақстанның чемпионлары болғанлар. Сыйлы тренердің яшауы ем әрекеті ақында Рабиат Кокова ескереді. Ануар Аскербиевич Алабердовтың аты спорт тармағында игі таныс болған. Бауырмалы, түзниетлі. Яшауын әрекетке бағысылған еркісідің аты Ноғайым қазақ халқылардың спорт өрленуінде айрым орынды тұтқан. 50 елден артық заман ол тренершілік әрекетіне бағысылап, бастып тренер, соң спорт мектеплерді басшылаған. Ануар Аскербиевич өз үсіне алалықты көрсеткен адем. Оның қолында неше арқа тербеланған. 50 елдің бойында сұлыплы тренер әзірлеген командалар икон ойынларда, турнирлерде, халқылар ара сынасыларда ұлы етіміз тапқанлар. Солардың арасында СССР-дің футбол бойынша чемпионатлары, Қазақстан Республикадың чемпионатлары. Сонымен біргесіне Ануар Алабердов тренер болған уақытында оның туған ауылы Еркин Юртта ұйғынланған Юлдыз футбол командасы Қарашай Шеркеш автоном областында бален шекере бірінші орын алып тұрған. Біз кере чемпион болғамыз Қарашай Шеркеші. Онан 30 жылда отмечат еттік, 40 жылда отмечат еттік. Міне биыл 50-ші жыл. Ануар Алабердовтың тағы бір етімісі ол футбол арбитры болып әрекетлеуі. 10 елдің бойында ол СССР-дің чемпионатларының төрешісі болған. Ануар Аскербиевич республикалық категориялы төреші. Ол Совет Союзының алдышылығының ем чемпионатларының 70-тен артық ойынларда төрешілік істі жүргізген. Сондай болып Қазақстанда да. Өз әрекеті бойынша Ануар Аскербиевич Ресейдің ем Қазақстанның Баленше қалаларында озған футбол матчларда арбитр кепте ортақшылық еткен. Ануар Алабердов Еркин Юрт ауылы администрациясын басшылап, ауылдың Баленше өткір сұрауларын да шешкен. Ноғайдың ямағатшылық яшауында да белсінді қатынасқан. Алабердовтың атыман Қобан Ноғайда әуелдегі 9 құмалақ ойыны янландырылған. 2009 жылда Қазақстанның Қаракия районының акимінің шақыруымен Ануар Алабердов Яс Яуқа спорт школасының футбол бөлігінде тамада тренер болып құлық етпей келген. Сол күннен алып районда балалар футболын белсінді өрлендіріп басылған. 2014 жылда Ануардың тербеланушылары кішкей футбол бойынша мектеп лигасы деп аталған област сынасыларында бірінші орынға тиісілі болып Астанада озған республикалық сынасыларда финалға шығып, финалға шыққан бар командаларды уатып Қазақстан Республикасының чемпионлары болғанлар. Қайсы ерде, қайсы елде сілесе де Ануар Аскербиевич өз халқынан, Ноғайынан айырылмаған. Ноғай даусы газетасының Қазақстанның баспа амалларында Лабердовтың Ноғайдың бұрынғысына бағысланған баленше мақалалары шыққан. Мында келіп, мында тұрған заманда бір ұзымды сондай заманлар еді. Бір-бірден яманлы мүлетлер, бір заттар айты, бізім халқымыз ондай емес. Ондай туыл, ну, басқалар тиітті. Со бір газетте сонда яманан ерінде мен, ну, ноғайлар ондай туыл, ноғайлар мына кәчуіше народ, не деп. Сызымында просто на нағайский эпосты, сонан қарап, қазақларын источниклерінен де қарап, өзіміздің ноғай, бізім, неміз, не институтта язған заттарды қарап, сонда бір яздым. Со язуымды ару көрдім мені. Сонда соң басланды, бір көрген, неткен я ерде тарихтың ақында болған заттарды язаман. Просто өзімде сламен мен білгенде басқаларды білсінде. Ануар Алабердов туып өскен Қобан елін, бірінші тербеланушыларын, замандасларын бірде мұтпаған. Амал тауып, елда әле бірнеше кере юртын, Қобан суын, елдасларын йоқлап, Яс Яуқаға түрлі турнирлерді ұйғынламаға ярдам етіп, еліне көзі тойып кетеді.
Ануар Аскербиевич икон тренерлік елді өтіп, ұсталардың санына кірген. Ол Россия, Қазақстан өкметлерінде сұлыплы тренер деп танылған. Қайсы командалармен құлық етсе де, ол икон дережеді бірде түсірмеген. Ноғайдың алал олы, енеттің қапысы сізге ашылсын. Халықтың есінде, мүллеттің тарихында сіз бірде мұтылмайықсыз. Рабиат Кокова, соңғы хабарлар. Әділхалқ ауылының яшаушысы Раиса Бойка Керейтова өзінің қызы Ольгаман яшауды ярасықлы етер үшін өз азбарларында бізім республикада әлді болмаған парк еккенлер. Толы хабар бізім алдыда беруді. Бұл азбарға кіргенде жоқ. Оның кеңлігіне, ярасықлығына, тазалығына емтереклердің, шешекейлердің көп емтүрлі болғанына сұқланасың. Бұл азбар Әділхалқ ауылының яшаушысы Раиса Бойка Керейтовадың ата юрты. Раиса Казиевна өзі белгілі финансист. Көп йыллар республикамыздың қазынашылар управлениесінде құлық еткен. 9 йыл Түркияда, соң Москвада яшаған. 5 йыл артта анасы Рабиат дүниядан тайғанда Рая туған юртына қайтты. Ұлы аталық қауғадың ветеранлары Қази Емрабиат Керейтовлардың әйелдерінде 6 қыз туған. Саулай қызлары да жоғары білім алып, әйелдер түзіп, түгірікті ауылларында яшайдылар. Ата юртлары иесіз қалмасын деп, Рая Москвадан туған еріне келіп, атасының өсетін яшауға ендірмей сүйді. Атамыз бізді балалықтан құлық сүйерлікте тербиялаған, бір-біріңізден бірде айырылмаңыз деп тұрған. Соның үшін мен де аптелерімді, сіңлімді, үйімді төгірікке ұямын, дейді Раиса Казиевна. Бүгінде ол ялғыз туыл, оға қонаққа аптесі Евгения келген. Авамыздан ақамызға сау болды айтпа керек. Біз олар бізді міне ертекте тұрсақ, біз кішкі сыпыралар еді. Енді су сыпыраға отыратаник ашпе. Біреу жоқ болса, папа Женя қайдады, Райхан қайдады, Шляхан қайдады деп отырмайтан еділер. И біз көтеремізде отырсақ, енді су сыпыраға ашшемізде. И со заманда біз, папа бізден сұрайтан еді, кімге зат керек, тұшқолда қайтесіңіз, не деп сөйтіп өскенбіз. Өзі де айтып тұратан еді, а менің семьям нады оған. Мен семьям саулай қауғада өйт қаман, ялғызға қаман деп соны айтатан еді. Біз сон үшін көп зат тыңлап тұрғамыз. Біздің ақамыздың авасы да, ақасы да ерте өлгенлер. Біз көрге ең біз. Саулай қабарды пападын айтқанынан білеміз. Міне мұна қаралды да атамның атасының атасы бірінші болып мұна қаралдыға дейді. Шабазауын деп ауыл болға жоқ енді, Алақай ауыл болған. Олар мұнда, міне сөйле қырдың басында фермалар ашадылар да, ясылар сөйтіп, олар керейтілер, наймандар мұнда атлар асырағандар. Мұндан қырдың басынан суяғарға дері мұна жол болға жоқ, мұна федеральный трасса сөйлеуге. О заманда болға жоқ. Мұндан сразу суға деп атлар түсіп тұрғандар. И айтатан еді, үш күй бар еді деп. Қырдың басында бір күй, оннан түскенде бір күй, и біздің аулада бір күй. Бұл азбардың өзінің бек дерек тарихи бар. Оғырлы юрт деп бұға ауылдасылар болсына айтпайдылар. Көп затларды Рая өзінің қолларыман құрған, еккен, ярасқылаған. Әптелі сіңілердің ең икон өктімі ембайлығы ата йұртларында әлі 17-ші өмірде Шабаз ауылы түзілгенді 20 йылдан артта қазылған бұрынғы құйы. Оның түбінде керейтлердің тамғасы ем құйы қазылған йыл таслардың үстінде соғылғанлар деп атамыз айтатаны еді, дейді Рая. Яшаған ерлерінде түрлі емісілерді екпеді, аталары қазы үйреткен. Ел сайын біз 6 қыз қазғырлар алып, атамыз бен бірге тереклер екпе шығатан едік, ем әр теректің өз аты бар еді, деп ескереділер Райаман Евгения. Ол 39-шы елда армияға служит екпе кеткен бар. И ол даже өзінің ерларында да язған
азбарымнан узғарып, қардашларым бардылар. Медине мен Кенжахан, ол аптесі мен қарындасы, артымдан илап қалдылар деп язған еді. А ондан соң қауға басланған, ол армиядан қауғаға түскен. И қауғадан қайтқан заманда, мына үйді біреуді жоқ, есік ашылып деп ябылып тұратан еді дейді, зиық-зиық деп ат, ақ атпан келгенмен, біреу анам, мен келдім қауғадан, сен қайдасың деп бақыраман дейді, біреуді жоқ дейді, кеште келген. А таңғатқандай жиылып қоңысларым келділер дейді. И со қоңыслар айтқан кішкен-кішкен қарындасы етиясында ол. Біреуді жоқ, мен дейді үшін шаша қарып шыққандықтан ертекте. И со таңғатқан заманда қоңыслар келіп, аптеңмен қарындасың сау ұранды, ұранды дегендер. Сонымен мен дейді, салы қайғымта өйтіп шауып барып, соғырды зілет тапқан. Рая туған үйіне қайтқанда, кең аулаларда ер алма, бадражан, қаумбала, нәртүк, қарбызлардың өзі де егілет ән еді. Ама Рая өзі бөтенді, қызыл гүлілерді, ем дүниеде өсетін әлемет тереклерді сүйеді. Соның үшінді түрлі ерлердің, дүниедің бір шетлерінен тереклердің түплерін тауып, олардың өстіруінің ебін іздеп, азбарында 5 жылдың ішінде ләл йогерлі шешекелер мен тереклердің паркын құрған. Раядың қызы Ольга 7 жыл Лондонда яшаған. 7 ай артта ол анасына 5 күнге қонаққа келген адам мұнда яшап қалған, ем анасының сүйер ісін епшілікке айландырған. Анам бөтенді қызыл гүлдерді сүйеді, ама менің ойымша, оларды өстіру айлақ қиын болмаса да сақлау қиын. Оларға тиісті алатылар бек көп керек. Бүгінгі күнде Ольга елтпаларда хризантемалар өстіреді. Ол өзі Москвада яшағанан себеп өстірген шешекелерді андай береді. Ама өзлерінің яшауларын ярасықлама сүйген әдемлер, фирмалар Ольгадың шешекелерін сатып аладылар. Для меня цветы, которые растут в горшках или в земле, это самое выгодное. Маға десең, шапшақларды өсетін шешекелерді асырама қолай. Олар күннен күнге өседілер, зая болмайдылар, қайтара ярасықлы боладылар. Мен өзім бізім республикада әлі де асыралмаған шешекелерді іздеп басладым, ем сол заманда хризантемаларды таптым. Бүгінгі күнді маға оларды өстірмеге тыныш ем пайдалы, дейді Ольга. Өкінішке республика яғынан анасыман қызы бір ярдамды көрмейділер. Епшеліктен түскен пайдадан налогларды Москва кетеділер. Ама Рая Бойка, ем оның қызы Ольга ететен із яшауды ярасықлайды. Дүниеде шешекелер көп болсын деген ниет, алал ниет, ем оғырлы із. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Спорт яңылықлары. Тағы да бір ноғай боксер Россиядың Олимпиада кубына кірген. Яңы Уренгой қаладың яшаушысы Рашид Янгазиев бокспан 12 ясынан алып карлейді. 2014 жылдан алып Рашид Россиядың Елма кубына қатынасқан. Көплеген сынастарда ең үші болып шыққан, еміні тек түні өндерді Россиядың Милет Елма командасына кіргістілген. Мына күнлерді бокстың халқылар ара құрылмасы Россиядың спортсмендерін сынаслардан тайдыруды тыйған. Соның үшін бізім Елма команда дүниялық аренаға еркін шығаяқ. Рашидке болса, Альберт Батыргазиевтің елін алма ерайымыз. Яңы Уренгой қаладың футбол мектебінің тербеланушысы Шамил Насыров мини-футбол бойынша Йоғары Лигадың чемпионатында яңы генерация футбол командасына бірінші кере бірінші қолын кіргізген. Бұл сезонда Шамил Насыров еркін агент әлінде Сыктывкардың яңы генерация командасына Төмен қаласынан келген. Кішкей Шамилге алдыда биік еңулер сағынамыз. Бағалы қараушылар, соныман білдіру бөлігі өз құлығын бітіреді. Мен болсам, сізімен аманласамын, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Соң болса, Россиядың ертендігі деген ноғай тілінде көрсетуді қарама боласыз. Сөзді іс елдасым Рабиат Кокова беремін.
қазан айының 31-де Қарашай Черкес Республикада болытлы күн, Черкес қалада күн аралас болытлы, кеше ауа 10 градус, күндіз 13. Ноғай районда кеше ямғыр, ауа 10 градус, күндіз 13-ке дейін көтерілек. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».